18 мамырдан бастап тұсаукесер. Ертеңнен бастап 11 сынып оқушысы боламын. Менің бар мақсатым мектептегі соңғы жылымды ұмытылмастай қылып өткізу. Мектепті кезген ақылды тентектердің. Мен сендердің жаңадан келген тәрбиешілерің боламын. Осыған дейін де осындай балалармен жұмыс істегем. Енді осы оқу жылын жақсылап аяқтасақ, кішкене шыдасақ болды, иә? Сезімдермен бәсекеге түскен бала ғашықтардың. Не болды маған ай? Анау сезім неге қойды? Басынан кешкен ғажайып сәттері. Кел, ұялма, біз мектепке келген жаңа оқушыларды осылай қарсы аламыз. Жаңадан қыз келсе өстіп құтырады ғой. Соны айтты. Марин, Марин, қаш, қаш! Сапаларда бәрін құрттыңыз ғой, ертең келсеңіз болмайтын деді. Біздің сынып телехикаясында, ұлттық арнада.